Assalamu alaikum köpçülük. Armısızlar kalın elim kazağım, armısızlar altalaş. Ayıpka buyurmağızlar, soñğı kezde Instagram men YouTube'de gana tikelei eferde söyleytin bolduk. Facebook'ta basıp bütün koya turuğa mäjbür bolduk. Sebebi Facebook'tegi okurmandar sol Instagram'da da YouTube'da da tavıp aladı koy degen senimde boldu. Bugün Facebook'a şıgıp oturgandağı maksatımız kıska nuska kulaqtandıru aytumen birge Facebook'tegi kalın kavımdı, silaskan, kadırlesken kavımdı, kasetti Ramazan ayımen birge kuttuktay otura barşadarın bizde izdesenizdir Instagram menen YouTube'den tavıp alasızlar dep köşüp bargan yerimizde aytayık dedik. Alda Kuday nesip kılıp kolumuzga karga tışa jatsa tağı bir telefon men tağı bir statipti alıp aldımızga koya jatarmız. Sol kezde Facebook'tu de bir vakitta online jürgüzüge mümkündügimiz boladı. Ya dünya alay dülüy bolup tur. Sayasi şoluularımızda Kazak'ta kayta ağartpaq niyette aytkan barlıq sözümüzde osu YouTube'de, Instagram'da jürgüzüp kele jatırmız. Şabıtımız şalkıganda attın basın jiberip biraz jerge şırkaytınımız için leksiyalarımızdan uzun bolıp aldı 25-30 minuttan artı 3 saat 4 saatka deyin sozulatındığın jürttüm bəri biledi. Kıska ait degen ağayının akıl kengesine kazırşe toktay almay jatkanımız kıska aytamız dep josparlap mına minotta mınan ana minotta anan aytu degenge şalkıgan şabıtta tasıgan köngül küyde keptelip nıgalıp tolkun bolıp tolkundanıp kardın köşkünündey bolıp suudun taskınday bolıp gelgen oydun legi erik bermeydi eken. Söyttükte tıngbır akıl oylap taptık. Attın basın jiberemiz. Kazırge Kudayga şükür bizdin kanalımızda kesip pişip kiyip tarататın kanaldardın uzun ırgası ondan asıp ketti. Sonun tuubasında latın jazuunda bostandık, latın jazuunda karaşık, latın jazuunda attan kazak, latın jazuunda es nükte b laybı, latın jazuunda oyan kazak degen kanaldar bolup tur. Al kiril jazuunda oyan kazak, kiril jazuunda jarkın jeti degen kanaldar da soñğı kezde ajep tawır jumış jasap tur. Tağı bir neşe kanaldın atın esime tüsür almadım. Bırak onun barlığın Facebook'te de bölüstük. Jaña kanal eken. Mına bugün körgön 5-nji kanalım, mına bugün körgön 6-nji kanalım dep bir neşe kanaldardı körsötüp jurtka tanıstırdık da. Ondağı maksatımız biz osı YouTube'den tabatın tabıstan bas tarta oturup YouTube'tun jarnamasından tüsötün tabıstan bas tartıp YouTube monetizasyasını nölge tüsürüp yani eşkanday tabıs tappaytın bolıp YouTube'daki barlık baspa kukunan bas tartıp oturup bizden leksiyamızda kim kesip, pişip, kıyıp, öngdep, montajdap, redaktorlap, redaksiyalap taratsa ruhsat berdik. Yani bizden budan burunda, budan keyinde söylegen leksiyalarımızdan eşkaysında baspa kuku, yani copyright bolmaydı. Sonduktan akşa jasağısı gelgen azamattar, hesiresi YouTube'dan jarnamasından akşa jasağısı geletin azamattar, YouTube'den aldımen account tırkesin, yani kezgelgen atpen, bürkönçük atpen account tırkesin. Köp azamattar oylaydı, kalay YouTube'den kalay akşa tabamız dep. Ya YouTube'den akşa tabatındardın aldı jılına 200 milyon, 300 milyon dolar tabısı tabat. Ol turalı mınav dünya yüzün tağır katkan kişkentay sabi balalar aldı tıpta 7-8 jasta, kebireusi 6-7 jastağı balalar. Solardın barlığı öte karapayım балалардын куурушак оюндарын немесе балдарга катысты оюндарды ойноо менен немесе кадимги балалар менен бирге жагы бала бакшада ойнойтун курулгуларды ойноодо тааныштыруу менен үйрөтүү менен ак солар дүйнөдө жылына баленбай 100 миллион доллар табып отур. Одан кийин экинчиси осы компьютерлік сабақтарды түшүндүрөтүн немесе мына балаларга пайдалуу акыл эсин ашатын дәрістерді өткізетін неше түрлі робот құрастыру дүйрететіндерде табысын тауып отыр. Тіпті олардың ішінде
жастары, кемалат жасына толмағандар да бар. Міне, біздің Қазақстан және қазақ тілді аудитория экономикасы дамымаған регионға жататындықтан біздегі YouTube-тың жарнамасының әр 1000 адам көргенде түсетін табысының көлемі аздау болады. Әрине, ағылшын тілді елдер, Еуропа елдерінде YouTube-тың автоматты жарнамасының бағасы қымбат болады. Сіздер ойламаңыздар, сіздер YouTube каналды ашқаннан кейін оны өздеріңіз табаннан тозып жүріп жарнама іздейді екеміз деп ойламаңыздар. Ол өте қарапайым. Біріншісі, өте қарапайым. Google-дан бір аккаунт ашасыз, ол үшін Gmail поштаңыз болса болғаны. Сол Google аккаунтыңызды тұтас Google-дың барлық қызметіне қолданатын, яғни Gmail поштаңызды да қолданатын, Google карта, Google Map-ті қолданатын, YouTube аккаунтты қолданатын және YouTube-тен арна ашатын қылып барлығына OK-ді бассаңыз, сіз бірден YouTube канал аша аласыз. Ал YouTube каналды ашқаннан кейін сіз бар болғаны сол өзіңіз өңдеген, монтаждаған, әдемілеп ат қойған, фон қойған, жұртты қызықтыра алатын видеоларды жүктеуіңізге болады. Сол жүктейтін видеоңызда YouTube-тың ішінде YT Studio деген программаға кіресіз. Ол программада сол сіз осы YouTube-те видеолар жүктегенде өздігінен сізге ұсынылады. Сол программаның ішінде monetization, яғни YouTube-тен табыс табу деген жерін, егер аң деп, яғни ашу десеңіз, ол сізге өзіңіздің тұрғылықты жердің банк есепшотын ашуды ұсынады. Сөйте сізде қолыңызда бар банк есепшотты жазасыз, оны байлайсыз, қатысты, тиісті құжаттарының барлығын сол онлайн өткізесіз. Және бірі көп адамдар айтады, Серікжан, сіздің лексияңыз оппозициялық пиғылда болғандықтан біз ұлттық қауіпсіздіктің қудалауына, полицейлердің қудалауына ұшыраймыз ба деген қауіптер бар. Сіз мүлде басқа атпенен, тіпті мен де білмейтін атпенен ашуыңызға болады. Мысалы, жоғарыдағы Бостандық каналы, латын жазуындағы, жаңағы Аттан Қазақ каналы, Қарашық каналы. Бұл каналдардың иелерінің кім екендігін мен де білмеймін. Кім екендігін білмеймін. Осы уақытқа дейін ол азаматтармен сөйлескен жоқпын. Ол азаматтарға қоятын талаптарымды, мысалы, әрбір кесіп пішкен видеоларыңда міндетті түрде түпнұсқа видеоның сілтемесін беріңдер. Себебі кейбір видеоларды ортасынан қиып алғанда оның қандай жағдайда, қандай оқиға байланысты айтылғанын жұрт білмей қалады деген талаптарымды қанша мәрте айттым. Оларды тікелей осындай тікелей эфирде айтқаннан кейін барып, олар соны пайдаланып отыр. Енді жуырда тағы бір талабымды айттым. Біздің каналдарымыз төртеу, сол төрт каналымыздың да жаңағы сілтемесін жарнамаларыңа көрсетіңдер деп отырмын. Себебі жұрт білсін. Ата жұрт еріктілер, яғни тіркелмеген, тіркелмейтін, тіркелінбейтін нағыз ата жұрт еріктілерінің төрт каналы бар. Осы төрт каналдың да іздеген жұрт сілтемесін таба білсін. Бұл бірінші талап. Екіншісі, біздің каналды Ата жұрт Қазақ Human Rights каналын жаңағы АқШ канал деп бір кезде қысқартып атады. Ол Ата жұрт Қазақ Human Rights USA АқШ каналы. Сосын Ата жұрт Қазақ Human Rights Қазақ каналы. Ата жұрт Қазақ Human Rights өз атында тұрған канал. Үш, төртіншісі нағыз Ата жұрт Қазақ Human Rights. Төрт канал бар. Сол төрт каналдың сілтемесін бер дедік. Сондықтан бұны қысқартып, бұдан кейін АқШ каналы деген атауды қолданбай ақ қойыңыздар дедік. Себебі АқШ канал десе соңғы кезде көрінбейтін болып жүр. Сондықтан каналдың толық атын көрсетіңіздер дедік. Әрине, түпнұсқаны беруді тағы да сол талабымыз бұрынғыдай. Түпнұсқа, әрбір видеоның түпнұсқасын көрсетіңіздер. Сондықтан бұл жерде сіз бүркеншік атпен қолдануыңызға және ел жұрт бірден тауып алатын, есінде бірден қалатын жоғарыдағы каналдардың аты сияқты ат қолдануыңызға болады. Мысалы, Қарашық бірден есте қалады, Бостандық бірден есте қалады, Аттан Қазақ канал латын жазуымен бірден естен қалады, Оян Қазақ каналы латын жазуымен бірден естен қалады. Тағы соңғы кезде Тың Фантазия, баяғыдағы менің қалам атым Жарқын Жеті дегенде кирилл жазуымен қолданып бір жігіт канал ашыпты. Ол да бірден естен қалады. Сондықтан міне бұл каналдардың барлығы қазір табысты әдемілеп тауып отыр. YouTube-тың жарнамасынан түскен табысты кәдімгідей өздері, енді өздері біледі, мен ешқашан ешкімнің қалтасындағы ақшаны санамайтын адамын. Еңбек өздерінікі, сол үшін ойларын жұмсады, терлерін төкті, қиды, кесті, қосатын бір аудиоларды, менің лексияма қатысты фотоларды, видеоларды әкеп қосты, өңдеді.
каналдарына салды, оны әлеуметтік желіде таратты. Бұның барлығы үлкен еңбек. Ендеше мен ол азаматтардың табыстарын халал, яғни еңбектерін адал деп есептеймін. Және ол каналдарының көрілімін арттыру жолында істеген жұмыстарының барлығын дұрыс деп есептеймін. Сондықтан ол азаматтарға менің алғысым шексіз, табыстарыңыз адал. Енді қазіргі азаматтардың сол маған қойған сұрақтарына байланысты, YouTube'тен табатын табысқа байланысты. Сіз тентіреп ешкімнің алдына жарнама беріңіз деп баруға міндетті емессіз. Сол каналыңыздың көрілімін арттырсаңыз, және каналдың жарнамасына жаңа қанша жарнама қоятыныңызды өзіңіз белгілейсіз. Қанша жарнама қоясыз? Мысалы, секунд сайын жарнама қоюыңыз, мысалы, өте көп максимал жарнама қоюыңыз, не басында бір, аяғында бір жарнама қою, немесе бәле минутта бір жарнама қою, оның бәрі YouTube-тың баптауларында өзі кезігет, оны өздеріңіз қоясыздар. Ал сол жарнамаңыз тым көп болса, тағы бірі табысыңыз жақсы болғанмен көрерменді зеріктіріп те аласыз. Сондықтан жарнаманың ең жаңағы аз түрін қойғаныңыз әлдеқайда абзал. Бұл бір. Екіншісі, атыңызды бүркеншік ұстай аласыз. Үшіншісі, банк есепшотыңыз, ол YouTube қана біледі, басқа ешкім білмейді. Яғни құпиялығыңыз мүлде сақталады. Енді ту баста YouTube каналын ашқан Google аккаунт, Gmail поштаңыз міндетті түрде ешкімнің аты жазылмаған сим-картпен тіркелген болған абзал. Өзіңіз жұртпен қолданып жүрген елдің бәрі білетін телефон сим-картыңызбен пошта ашсаңыз, сіздің сим-картыңыздың дубликатын, копиясын қытайшылдарда Қазақстанның бүкіл телекоммуникация саласын ұстап отырған Қытайдың Huawei компаниясы да, немесе біздің Қытайшыл ұлттық қауіпсіздік комитетте сіздің сим-картыңыздың дубликатын жасай алады. Сондықтан сіздің электрондық поштаны ашқан, немесе сол электрондық поштаны ашатын кезде жазған сим-картыңыз мүмкін болатын болса шетелдікі, кем дегенде қырғыз өзбектікі болса, және оның өзі атсыз сим-карттар болса тіптен жақсы. Және сіз қандай сим-картпен, қандай карта ашқаныңызды білмесе тіптен жақсы. Тіпті сол сим-картты қолданатын кезде күнделікті қолданып жүрген өзіңіздің күнделікті қолданып жүрген телефоныңызға жаңа сим-карт салсаңыз да, ұлттық қауіпсіздіктің аспабында сол бір телефонға қандай сим-карт салынғандығы базада көрініп тұрады. Сондықтан сіз мүлде кәдімгі көшеден сатып алған 2000 теңгелік, 3000 теңгелік ескі телефонға сол шетелдік сим-картыңызды салып, немесе Қырғыздан бір дос тауып, немесе Алматының қасында қырғыз тиіп тұр сөйтіп, немесе мүлде бөлек тауда ешкім елемейтін бір малшы туысыңыздың атындағы сим-карт болса тіптен жақсы. Сол сим-картқа жаңа ешкімнің есіне түспейтін Мырқымбай Тырқымбай деген электрондық поштаны ашып алып, содан кейін сол ешкім білмейтін электрондық поштамен тіркелген Google аккаунтыңызға жаңағы елдің назарын бірден аударатын, есте қалатын аккаунтта, яғни YouTube аккаунтта ашып алуыңызға болады. Сонда бұның барлығы басқыштар күрделіленген сайын біздің сізді аңдитын адамдар сіздің кім екендігіңізді біле алмайды. Себебі оны білуге Google-дің технологиясы рұқсат бермейді. Дүниедегі нөмір бірінші IT компаниясы, дүниедегі нөмір бірінші осы жоғары технологиялық компания болып отырған Google, YouTube сіздің құпиялығыңызды сақтауда әрине әлемде ең алдында тұр. Оларда ондай технология болмаса, оларда дүние жүзіндегі ең мықты компания болмас еді. Міне біздің айтайын деген сөзіміз осы. Ендеше сол әсіресе жастарды, мынау соңғы кезде ауруға байланысты, жұмыссыздыққа байланысты, мынау үйде отырған жастарды, компьютердің құлағында ойнайтын жастарды осы YouTube арқылы ақша табуға жаңағы біздің үндеп отырған себебіміз сол. Иә, бұл жерде бұл тек бір орай. Бұл тек бір орай. Қазірдің өзінде Инстаграмда менің атымда бірнеше аккаунттар ашқан, тіпті мен өмірі қолданып көрмеген TikTok-ты да пайдаланып, сол TikTok-та да менің видеоларымды таратып салып, сол TikTok-тың жарнамасынан қызық көріп жатқандар да бар екен, оны да көрдік. Бір ғана нәрсені айтамыз. Менің YouTube арнам Атажұрт Қазақ Human Rights сызықша USA сызықша АҚШ. Бұл біздің канал. Екінші каналымыз бар. Атажұрт Қазақ Human Rights Серікжан Біләш. Бұл үлкен канал. Біз қазір бұны мұражай ғып сақтап қойдық. Себебі бұл каналға мынау қытайшылдардың қысымы себепті былтыр 2021 июньнің 15-і жабылып, басы бүтін канал бірақ өшіріліп, июньнің 18-ші күні бүкіл дүние жүзіндегі 400-ден артық ақпарат жазғаннан кейін шошып кетіп қайтадан қалпына әкеп берді. Бұл каналда
Kıtay'da korluk görgün kazaklardın Bälenbay'ın videosu tur. Biz endi bul kanalda ar karay jalgastı jürgüsöp jürgüzötün edik. Bırak bul sol bir tarihtin murajayı bolup, muzeyi bolup kalsın. Buğan tağı da bir video salam, sosun onudan da izdep jürüp tırnağasından kir izdep, odan da bir bäle tawıp alıp, en soñında osı kanalımızdı japtıruu maksatına jetpesin dep, sol kanalımız jabılıp kaytadan kalpına kelgenden keyin sol bet ol kanalda murajay esebinde koyup koyduk. Murajay esebinde koyganımız endi ol kanalga arız tüsüre almaydı. Arız tüsürse aytamız, biz bir jaña video salmasak, sendir japtırıp artınan keşirim sürap kalpına keltirgen bolsaŋdar, endi nege tağı kaydan bäle taptıŋdar deymiz. Sebebi 2021 jıl ol kanalımızda kıtayşılar japtırgan kezde, ärine ol Kazakstanda bir 5-6 kıtayşıl emes. Ol mına bükül dünyaga kolun sozup oturgan Kıtaydın bükül sol Amerika, Avrupa'da jumsak küştörü jäne olardıŋ milliondaŋan IT äskerleri, yağni internet armiyasının küşü men jabılıp otur. Sol zamanın özünde bizden 3 yıl burunğu, 4 yıl burunğu YouTube'de turganda 3-4 yıl bolgan eski videolardan min tawıp çıktı. Eski video. Sosun en soñında dälildep ol videolardıñ minsiz ekendigin dälildegende şarasızdan bükül dünya jüzündegi en iri medialardı nege adamdık hukukta korgagan uyumnın kanalını japtırdıŋdar dep bükül dünya jüzü şu köterip älemdik en iri medialar ağılşın tilinde 400'ge juk ret iri medialar Tepte mına bükül dünyasında Japon, Kars, Türk, İsrail, Arap tilderine deyin, İspan, Nemis, Fransız tilderine deyin jazıp dünya jüzü şuu kötörgende şoşıp ketip özleri mına arttar aşıldı da sak etkizip kalpına getirip keşirim surat. Ärine bir jamandıktın artında bir jaksılık bar, sonun artından dünyaga aygılı ekinci videoluk platforma LBRY Bizbenin ol kişinin osu arnanın CEO'su özü habarlasıp biz sizlerden arnalarınızda köşürüp kopyalap berek dedi. Oy bay oda 12,000 video var. 12,000 videonu kay uakta köşürüp bolasızdar desek biz köşürüp bolamız dedi. Aytsa aytkanday wädelerinde turup kazir bizdin bükül videolarımız LBRY kanalında kopyalanıp tur. Al LBRY kanalı bizge bergen wädesi boyunca eş kaşan kanday arız tüsse de milyon adam şağım tüsürse de videolarımızda öşürmeyimiz dep otur. Mine sol bir jamandıktan keyin Kudaydın bergen jaksılığı kazir bizdin 4 kanalımızda. Atajurt Kazak Hüme Nuraytis Sergijan Bilash kanalı, Atajurt Kazak Hüme Nuraytis USA Akış kanalı, Atajurt Kazak Hüme Nuraytis Kazak kanalı, Nağız Atajurt Kazak Hüme Nuraytis. Osu 4 kanalımız kazir tutasımen LBRY platformasında aptomat kopyalanıp dur. Tipte kez gelgen bir videonu salgandan keyin biraz vaqt ötür ötpesten sonun kopyası LBRY platformasında özdügünen payda boladı. Mine bul LBRY platformasının bizge jasagan ülkön jaksılığı. Al biz sol bir jamandıktan keyin Kudaydın hikmeti menen mine osunday bir jaksılıkka jetip oturmuz. Yağni bizdin akparatlarımızdın, videolarımızdın amandığına mine osunday älemdik dengeydegi iri IT mamandar katısıp Kazir kepildik berip otur. Ärine biz de sol burunğu özümüz jürgüzgen körörmendердин саны миллионга таяган үлкен арнамызды кез келген уакытта активация жасап козгоп ашалы аша беребиз. Бар болганы ол сол бети сол мура күйүндө калсын. Эч ким эч кашан мин таба алмайтындай сол мура болуп бейне муражай сыяктуу болуп турсун деп мынау экинчи каналыбызды ашып Атажурт Казак Human Rights USA АКШ каналын ашып жүргүзүп отурган себебибиз осу. Ендеше барлыктарыңызга айтып отурганымыздай жаңагы Карашык каналы бар, Аттан Казак бар, Бостандык бар, Жаркын Жети бар, Оян Казак бар, тагы башка көп деген каналдардын жигиттерине рахметтер, мүмкүн кыздар чыгар. Рахметимди айта отуруп, мен ал азаматтарга да сол LBRY каналына, ягъни Odyssey каналына LBRY деген платформа YouTube менен параллель олда видео жүктөйтүн платформа. Осы LBRY платформасына сактык үчүн көшүүдү дарыптаймын. Себеби жасаган видеоларыңызды эгер Кытайдын жумсак күчтөрү кез келген себеп менен олар арыз түшүрүп видеоларыңызды өшүрүп тастаган жагдайда сиздердики LBRY'да сактыкта мәңгі бакый турады. Ал LBRY каналына параллель жүктөп отурсаңыздар, ол эртең кез келген уакытта сол видеоңузду сактап алууга, типти ноутбугуңузду, компьютериңизди
жаңағы жоғалтып алған жағдайда да сол видеоны өзіңіз түсіріп алып сақтап отыруға болады. Еңбектің аты еңбек. Азаматтарға осы идеямызды тағы бір мәрте түсіндіріп кетіп отырмын. Элби Арвай бұны неге айтып отырмын? Себебі ол мына қазіргі біздің YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, тағы басқа арналар сияқты бұлар кәдімгі дәстүрлі IT технологияны қолданбайды. Олар блокчейн деген тым IT технологияны қолданады. Блокчейн деген сол IT технология осы мен сөйлеп отырған видеоны бір серверге сақтамайды. Менің бір секундтық видеомның өзін олар бәленбай 100 мың серверге шашып жібереді. Бір серверде тұрмайды. Сол мен сол видеомды сіз телефоныңыздан не компьютеріңізден қойған кезде, ойнатқан кезде сол бәленбай 100 мың сервердегі видео жиналып келіп сіздің компьютеріңізде бірігіп барып қойылады. Яғни бір серверден оның бір бөлігін өшіргенде миллионнан бір өшеді. Екінші серверден бір өшіргенде екінші миллионнан бір өшеді. Яғни ол жерде ақпараттық қауіпсіздік өте жоғарғы деңгейде қамтамасыз етілген. Ал бұл блокчейн технологиясы қазіргі мынау криптовалюта дейді ғой. Интернеттегі крипто ақша сол технология. Яғни бір серверге шабуыл жасап, ол серверді хакерлер тасталқан қылғанмен, басқа серверлерде бұл ақпараттардың копиясы тұратын. Бұл бір таңғажайып. Қазірге енді менің өз басым оны дұрыс түсініп тұрған жоқпын. Осындай бір технологияның атын блокчейн дейді. Ендеше барлықтарыңызды осы жаңа технологиялардан пайдалануға шақырамын. Ал өткендегі үндеуімді тағы да барлық ұлтшыл азаматтарға айта кеткім келеді. Бұрын біз TikTok деген затқа қарсы болдық. Бірақ қазір сол TikTok-ты қолдануға үндеу тастағанмын. Барлық орысқа қарсы, путинизмге қарсы, орыс шовинизміне қарсы қазақтар TikTok деген программаны түсіріңіздер де, Украина тарап таратқан орыстың жауыздығын көрсететін, тасталқан болған танкісін көрсететін видеоларды және орыс шовинизміне, орыс басқыншылығына қарсы видеоларды сол TikTok-қа жүктеп, сол TikTok-ыңыздың барлығында тек дегенде Ресейдегі сол TikTok пайдаланатындарды, орыс аттыларды, соларды тек деп отырыңыздар. Яғни Қазақстанда тұратын бірақ орыс тілін білетін азаматтар сол видео ақпараттарды, орысқа қарсы ақпараттарды TikTok-та салып, және сол арқылы Ресейдің сол TikTok пайдаланушыларына жететіндей қылып тек деп отырып, яғни орысқа қарсы үгіт насихат жұмыстарына белсене кірісіңіздер. Менің бүгінгі айтайын деген сөзім осы. Аман сау болыңыздар, мені Facebook-тен іздеген жұрт. Мені сол Атажұрт Қазақ Хумен Райтыс USA ақш арнасынан. Латын жазумен Атажұрт, жеті жазу ATAGURT. Атажұрт. J Атажұрт дегенде J бір таңбалы J. J Jet Plane дегенде J. Осы жазумен тауып аласыздар. Енді бірнеше мынау қытайшылдардың бізге қарсы теріс бізбен аттас құрып алған аккаунттары бар. Оларға бірден қарасаңыз көрілімі 200-300 жазылған адамдар 1000-2000 содан ақ олардың фейк аккаунттар екенін білсеңіз болды. Біздің каналдарымыз ол 100 мыңнан артық жазылмандар бар. Қазіргі USA каналының көрермендерінің өзі 300 мыңнан асып кетті ау деймін шамасы. Сондай бұрынғылар сол миллионға таяған әлде асып кетті. Әрбір видеомыздың көрілімі де жоғары. Сондықтан бірден қараңыз. Және бұл жерде менің атым, менің видеоларым тұрса, біз бірден Серікжан Біләш деп латынша жазсаңыз да, кирилше жазсаңыз да YouTube-тен тауып аласыз. Сол бойынша біздің каналдарымызды тауып алып жазылуға болады. Естеріңізге айтайық, Серікжан Біләш Official деген бір каналымыз бар екен латын жазуында. Серікжан Біләштің официальный каналы. Бірақ ағылшынша жазылған Серікжан Біләш Official деген. Осы каналға да тіркеліп қойыңыздар. Себебі бұл сақтық үшін ашып қойдық. Алда жалда ойламаған жерден тағы басқа қандай да бір оқиғалар болса, сол Серікжан Біләш Official каналында да жұмыстарымызды жүргізе береміз. Біз қудалана әбден сақсына осындай деңгейге жеттік. Бұл да жақсы. Егер соңғы кезде бір IT мамандар айтып жүр, Секе, сіздің каналыңыздың таралымын әдейіге шектеп жатыр екен. Facebook-ыңызды бөліссек те біздің жаңағы лентамызға шықпай жатыр.
YouTube каналыңызды бөлүссөк те чыкпай жатыр, комментарий жазсак көрүнбөй жатыр дейт. Яғни бу жерде сол осы үлкен платформалардың ішінде отырған, бірақ Қытайдан айына 100 000 доллар сыйлық алып отырған сумурайлар бізге қарсы небір нәрселерді істеп те жатқан болуы мүмкін. Алдағы уақытта біз өзіміздің жаңа таралымымызды арттыру үшін жаңа Серікжан Біләш official каналын қайтадан пайдалануымыз мүмкін. Сондықтан біз үнемі орнымызды өзгертіп отырамыз. Яғни 5 каналымызда да пайдаланып, бүгін мына каналда сөйлеп, ертең ана каналда сөйлеп отыруымыз мүмкін. Сондықтан бізді таба алмасаңыздар, бірден іздеп табуға болады. Ал Facebook-та латын жазуымен Серікжан Біләш деп, не кирилл жазуымен Серікжан Біләшұлы деп, немесе латын жазуымен Атажұрт Қазақ Үймен Райт Серікжан Біләш деп жазсаңыздар, оның барлығынан бізді тауып алуға болады. Ал Instagram-да қазір біздің екі аккаунтымыз бар. Бірі Атажұрт сызықша Серікжан сызықша Біләш каналы, ол менің өз каналым. Оны бірнеше жігіт қатар жүргіземіз, Атажұрттың жігіттері. Бұл бір. Екіншісі Серікжан сызықша Біләш сызықша USA. USA деген енді Америка Құрама Штаттар деген сөз. Осы канал. Бұны енді оны да бірнеше жігіт қатар жүргіземіз. Ал енді бұл каналдардан тыс көрілімі өте аз, бірақ мен өзім жеке тек мен ғана анда-санда уақытым шыққанда жүргізетін Серікжан сызықша Біләш деген сондай ғой деймін. Сондай бір каналымыз бар, менің суретім тұрған. Енді қалған Серікжан деп, Серікжан Біләш деп латынша жазып, қосып жазып, арасын бөліп жазған, тіпті Серікжан сызықша Біләш деген Instagram каналдар бар, бірақ ол каналдар менікі емес. Олар да сол адамгершілік тұрғыдан бас жағын ескертіпті. Бұл каналға Серікжан Біләш иелік етпейді. Біз Серікжан Біләшұлының жазғандары мен айтқандарын жаңағы көшіріп таратушымыз деп жазыпты. Міне осыдан ақ бұл азаматтардың шынайы, адал, таза жігіт екендіктерін білесіздер. Әрине, мен өз каналымдағы нәрселерге өзім жауаптымын. Ал жаңағы көшіріп жазатын каналдар, Бостандық канал, Аттан Қазақ канал, Қарашық канал, Жарқын Жеті канал, Оян Қазақ каналы, тағы басқа каналдардың барлықтарына менің айтатыным, істеріңізге табыс, біздің талаптарымызды орындасаңыздар, біз де сіздермен біргеміз. Ал қалың елім, қазағым, бұл Серікжан өте көп канал. Анда барсаң да Серікжан, мында барсаң да Серікжан, кейде мына жерде сөйлеп тұрып жоқ болып кетеді дейсіздер. Ендіше барлықтарыңызға түсіндірмеміз осы. Біз соңғы кезде Facebook-тен кеткендегі бір нәрсеміз, Facebook соңғы кезде бізге жазған комментарийді де шығармайды екен. Оны сынақта жасадық. 20 адам отырып, 20 адам 20 комментарий жазғанда экраннан жарты сағат өткеннен кейін 20 адамда бәрі де комментарий жаздық деп, жарым сағат өтіп кетті, бір сағат өтіп кетті, менің көзіме тек қана екі комментарий көрініп отырды. YouTube-те де сондай сынақтар жасадық. Оларда да сол мөлшермен 20 адам комментарий жазған кезде менің көзіме 5 ақ адамның комментарийі көрінді. Яғни бір сағаттың ішінде олардың жазған комментарийі лентаға шығып отырған жоқ. Сонда бұл бір қандай технология? Ішкі жағынан әдейі жасады ма? Тым көп комментарий, тым көп жаңағы алдыға итеру, тым көп неден кейін өздері сөйтіп бір комментарийлардың функциясынан айырды ма, көрінбейтін қылып, жоқ, қытайшылдар тағы бір бәлесі деп жатыр ма, білмейміз. Сондықтан алдағы уақытта бұндай шектемелер қойылмаған тың канал ашып, тың каналымыздан тағы да сөйлеп кетуіміз мүмкін. Себебі оның бәріне программа жазуға тура келеді, бәріне жаңағындай бірдеңе жасауына тура келеді. Сондықтан біз бейне партизандық соғыс сияқты, партизандар үнемі орнын ауыстырып, тактикасын, күрес тактикаларын ауыстырып отырған сияқты, бізде үнемі күрес тактикамызды ауыстырамыз. Бүгін Facebook-те міне Серікжан Біләшұлы каналы емес, Атажұрт Қазақ Human Rights Серікжан Біләш парақшасында сөйледік. Ертең мүмкін латын жазуындағы Серікжан Біләш парақшасында сөйлейміз. Арғыны мүмкін латын жазуындағы Серікжан Біләшұлы Есенәлі парақшасында сөйлейміз. Есенәлі менің атамның аты. Оның арғыны Инстаграмда сөйлеп қаламыз. Қысқасы, бізге деген қудалаудың көбеюіне байланысты, бізде орнымызды жылдам-жылдам ауыстыруға мәжбүрміз. Ендіше бізді сол өздеріңіз іздеп табарсыздар. Бірақ біз сіздермен біргеміз, барымыз. Мынау біздің жауымыз атажау Қытай, атажау орыс болып тұр. Және сол Қытай мен орыстың кесік құлақты құлы болған Тоқаев Назарбаев режим болып тұр. Біз осы әлемді өзінің үрейі мен қаупінде ұстап отырған, бүкіл адамзатқа жау болып отырған Қытайға қарсы, орысқа қарсы және олардың итаршыларына қарсы жұмыс жасағандықтан сол Қытай мен орыстың бүкіл мемлекеттік хакерлік
шабуылына да ұшырап жатқан болуымыз мүмкін. Немесе Қытайдың ақшасына, орыстың бопсасына ілінген біреулер бізге сол осы үлкен әлем желінің өзінде іш жағында отырып жасырын түрде жамандық жасап жатқан болуы да мүмкін. Оның дәлелі былтыр 12 мың видеомызды бірақ түнде өшіріп тастап, бүкіл әлем шу еткенде масқара болып қалпына келтірген оқиғадан ақ соны білсеңіздер болды. Ендіше қалың елім қазағыма жеткізетін ақпаратым осы. Неғып мына жерден бір жылт етіп, ана жерден бір лып етіп жүрсіз? Баяғыдағы ата бабамыздан қалған көшпенді заманның сол партизандық соғысы. Ата бабамыздың саны аз болса да сол ерлігімен, батырлығымен аттың үстінде жүріп, бүгін Еуропадан көрініп, ертең Азиядан көрініп, Еуразияны ат тұяғымен таптамады ма? Өркениеттерді жаратты және таратты емес пе? Ендіше біз де сол, біз де өзіміздің қазақты ағартсақ деген ойымызды өстіп жүріп, елге жұртқа жеткізсек дейміз. Ендіше айту бізден, істеу бізден, біз елде жүргенде де, елден кеткенде де сол басымызды қауіпке тіге отырып, жағымыз талғанша сөйледік, қолымыз қарысқанша істедік, темір етігімізден тебендей қалғанша, темір таяғымыз тебендей болғанша, темір етігіміз теңгедей болғанша істедік. Арқа етіміз арша, борба етіміз борша болды. Басымызды тауға да ұрдық, тасқа да ұрдық. Ұстаған жерде қолымыз, тістеген жерде тісіміз қалды. Сол үшін тұтқындалдық, қамалдық, сол үшін бәле мәрте сот болды. Тек қылмыстық істің өзінен үш қылмыстық іс қозғалды. 6 ай түрмесінде үйқамағында отырдық, 7 жылға сотталып шыға келдік. Ендіше біздің күресіміз ешқашан аяқтамайды. Біз қазақты ағарту күресіне, қазақты қайтадан өзінің бұрынғы батыр ер түрік замандағы, ғұн замандағы, үйсін замандағы, Қыпшақ империясы замандағы, үйсін патшалығы замандағы, Іскип массагет замандағы, арғы ғұн батыр бабаларымыздың замандағы ең бір керемет бір замандағы сол өршіл рухына қайтадан табыстырсақ дейміз. Ендіше қалың қазақтың баласының біреуі болған сізде бұл күрестен қағыс қалмаңыз, қалыс қалмаңыз, таратыңыз. Күрестердің ең басы идеологиялық ақпараттық күрес. Қазіргі соғыста идеологиялық ақпараттық күрес. Халқымыздың санасын дендеп алған құл мінездерден арылу біздің ең бірінші міндетіміз. Орыс құлдықтан арылу, Қытай құлдықтан арылу, діни фанатизмнен арылу, шын мәндегі адалдық үшін, еркіндік үшін, теңдік үшін, ақиқат үшін, таза, жақсы болашақ үшін күресетін өр рухты қазақтарды тәрбиелеп шығару сізбен біздің ортақ міндетіміз. Ендіше барлығымыз атсалысайық. Құрметпен Серікжан Біләшұлы, Америка Құрама Штаттарының астанасы Вашингтон шаһарынан 2022 жылдың апрелінің 3-ші кешкі сағат 10, сіздерде таңғы сағат 8. Ендіше аман сау болыңыздар.